Храпуновтың 3 миллиардтық кешені мемлекетке қайтарылды. Үкімет 15-7 триллион қаражатты қандай жобаға құймақ? Әкім Даниал Ахметов сотталмақ. Бекболат Тілеухан тәңіршілдерді не үшін кінәлады? Ресей Қазақстанды газбен қамтамасыз етеді дейді Путин. Совет мультфильмдері мемлекеттік тілге аударылмақ. Блогер Нагимуша жанастық сауат пәнін енгізуді ұсынды. Сәлем достар, бұл білген дұрыс, және мен Эльвира Иванова. Осы және өзге де жаңалық алда. Әдеттегідей каналымызға тіркеліп, мына видеоға аямай лайкты баса кетсеңіз, ал біз бастаймыз. Прокуратура құны 3 миллиард тұратын жедел жәрдем кешенін мемлекетке қайтарды. Бұған дейін хабарлағанымыздай, Алматы қаласы мамандандырылған аудан аралық экономикалық сотының 2023 жылғы 27 қарашадағы шешімімен қала прокурорының мемлекеттік мүлікті жекенің қолына беру жөніндегі әрекетін заңсыз деп тану туралы талап арызы қанағаттандырылды деп хабарлады Алматы прокуратурасы. Оңтүстік Астананың бұрынғы әкімі Виктор Храпунов ауданы 3974 шаршы метр болатын 50 гектар жерді алып жатқан кешенді жеке меншікке берген. Мүлік пен жер учаскесінің жалпы құны 3 миллиард теңге мемлекет меншігіне қайтарылып, Алматы қалалық төтенше жағдайлар департаментінің балансына көшірілді. Бұрынғы әкімдер мен министрлер кешендерді өз атына жаза бергеннен басқа бірденемен айналысқан ба өзі? Қаза берсең шыға берет, маза берсең тыға берет. Айтпақшы, Виктор әка, осы кешенді қалай пайдаланып жатсыз? Игілігін қалай тегізіп жатыр? Швейцарияда отырып, осының қызығын қалай көріп отырсыз? Не пайда берет осы әрекет? Ал енді сіздерге триллион пұл қайда деген хикая айтып берейін. Мәжіліс отырысы аясында өткен брифингте журналистер ауыл шаруашылығы вице-министрі Аманғали Бердалиннен 2024-2028 жылға арналған қуатты ауыл шаруашылығы кешені ұлттық жобасын іске асыру үшін министрлік үкіметтен 15-7 триллион теңге сұрағанын тілге тиек етіп, мұндай қаржыны қайда жұмсайтыны туралы сауал қойды. Ауыл шаруашылығы министрлігінің алдында үлкен мақсаттар тұр. Өнім өндіруді 1,5 есеге арттыруымыз қажет. Біз осы мақсатта жұмыс істеп жатырмыз, деді ол. Сондай-ақ вице-министр ведомство жобаларды біріктіріп жатқанын айтты. Қазір ауыл шаруашылығы кешенін дамыту бойынша жоба бар. Бұл ұлттық жобалар ауыл шаруашылығы өндірісін арттыруды мақсат тұтып отыр. Өз нарығымызды толық қамтамасыз етуіміз қажет. Жұмыс орындары құрылады. Ұлттық жобада бәрі көрсетілген. Қазір біз өнімді өзінің құнынан көп шығынға батып өндіріп жатырмыз. Құн арзанға шығу үшін көбірек өндіруіміз керек. Мәселен, Ресейде гектарына 27 центнер бидай алса, бізде 12-де 400 центнер. Біздің өнімді өндіруге көп ақша кетеді. Оның құны бәсекеге қабілетті бола алмай отыр. Ауыл шаруашылығы өнімдері саласының бәрінде осындай жағдай, деді ол. Ал енді ашықтық жағы қалай болмақ? Триллиондардың есебін кім беріп, ненің қайда кетіп, нәтиже әкелгенін қайдан көре аламыз? Яғни бәсекеге қабілетті қалу үшін, болашақта триллиондар табу үшін қазір триллиондарды құрту екен дейді. Онда бүйтсек қайтеді? Сол триллиондарды құртпай, сразу пайдалана берсек. Айтпақшы, бұған дейінгі ондаған жылдардағы ондаған триллиондар не болды? Қаймақ қайда, сыр қайда, попкорн қайда, Бердалин? Мәжіліс депутаты Абзал Құспан Шығыс Қазақстан облысының бұрынғы әкімі Даниал Ахметовке қатысты материалдарды құқық қорғау органдарына жіберуге уәде берді. Парламент мүшесі бұрынғы топ шенеуніктің Тайвань арқылы Европалық қайта құру және даму банкінің миллиардтаған долларлық қаражатын шығаруға қатысы бар деп күдіктенеді. Даниал Ахметов әкім боп тұрған кезде Өскемен және Семей қаласы көшелерін жарықтандыруға деп Европа қайта құру және даму банкі арқылы 3,6 миллиард, оған қосымша бюджет тарапынан 1,2 миллиард, барлығы 4,8 миллиард бөлінген екен. Бұл жобада жеке лобби жасалғанына дәлел ретінде, оның әкім боп тұрғанда
Европа қайта құру және даму банкінің Лондондағы офисіне келіссөз жүргізуге өзі барғанын айтады шағым иелері. Бірақ мәселе онда да емес. Мәселе сол миллиардтаған қаражатқа қойдырған шамдардың басым бөлігінің жанып кеткенінде және кепіл уақыт ішінде ауыстырылмауында. Нәтижесінде Өскемен мен Семейде көше жарығы жоқ. Алайда ол жағдай екі облыстың бюджетін Европа қайта құру және даму банкі алдындағы қарыз міндеттемелерінен босатпайды деп жазады депутат. Осыған байланысты шығыс қазақстандық ағайындардан түскен арызбен өз тарапымнан қосымша сұратып алынған құжаттарды тиісті құқық қорғау органдарына өз талдауымен қоса жолдайтын боламын дейді Абзал Құспан. Абайды сүйіп оқитын Даниял Ахметов естеріңізде бар шығар. Басқа облыс ауысса да Шығыс Қазақстан облысының әкімі ауыспайтын. Халыққа Абай деген жемтік әңгіме беріп қоятта, өзі қыруар қаржыны дабай қылатын керемет саясаткер еді. Нет, значит, моему сыну не принадлежат нефтяные месторождения, моему сыну не принадлежат золотые месторождения, у него нет больших заводных пароходов, он работает как простой крестьянин на сельской ниве, выращивает скот, растит там какие-то кормовые растения и прочее. Простой крестьянин из списка Forbes. Ақ киімді денелі, көзілдірікті, соқыр молқау қазақша танымас тірі жанды. Баласы Forbes-тағы шаруа диқан Даниял ағай билікке келіп қалды. Нұрхан Жұмабеков есімді отандық кәсіпкер Қазақстанның кеден қызметі арнайы формасын қырғыз цехына тіккізетінін айтып шағымданды. Желіде қырғыз блогерінің қазақстандық кеден қызметкерлеріне арнайы күрте тігетін қырғызстандық цехты жарнамалаған видеосы пайда болды. У меня сейчас куртка таможенного Казахстана. Братья казахи, ассаламу алейкум. Вот где ваши куртки шьются в таможенном. Теплые, удобные куртки, себестоимость такой спецодежды выходит под ключ 3 990. Жұмабеков қырғызстандық блогердің күртешелерді жымия жарнамалағанына намыстанып ұялған. Айтуынша министрлік отандық өнімдерді бұдан да арзан бағада еліміздегі цехтардан ала алатын еді. Бұл цехтан қорғаныс министрлігі мен ішкі істер министрлігінің формасын кез келген адам сатып ала алады. Осы тұста біздің қауіпсіздігіміздің мәселесі тұр. Себебі бұл киімді кез келген адам киіп шекарадан өте алады. Қырғыз блогері мұндай күртешені 3990 қырғыз сомына сатып алуға болатынын айтқан. Бұл 20 мың теңге. Біріншіден, өз еліміздегі Абай тігін фабрикасы мұндай күртешені арзандырақ тігетін еді. Екіншіден, кеден қызметі бұл күртелерді 60 мың теңгеге сатып алды деді Фейсбукте Нұрхан Жұмабеков. Азаматтың айтуынша, отандық Абай тігін фабрикасы өз тарихында ешқашан әскери қызметкерлерден ұсыныс алмаған. Желіде азаматтар осы мәселені көтергеннен кейін, депутат Ермұрат Бәпи оларды сынап, қорғаныс министрлігін қолдап жазба жариялаған. Қорғаныс министрлігінің басты міндеті жеңіл өнеркәсіптің дамуына көмектесу емес, отандық қорғау делінген депутат жазбасында. Кірістер комитеті жыл басынан бері осы бағыттағы мемлекеттік сатып алуға отандық кәсіпкерлерден ешкімнен өтініш түспегенін қоса кетті. Сосын бұл формалардың басқа ведомствоға арнайы тігілген болуы мүмкін екенін болжады. Айтпақшы, Қырғызбен шекарадағы біздің кеденшілерге жақсы болды ғой. Киімі жыртылып қалса, жақын жердегі дүкеннен алып келе қояды. Экс-депутат жыршы Бекболат Тілеухан Қазақстанда жер сілкінісімен топан судың болғанына тәңіршілдерді кінәлады. Рамазан айының кезінде бақсылардың құрылтайын жасады. Енді одан кейін топан су болды екен деп, жер сілкінді екен деп ренжімеңіз. Құдайға, Аллаға тіл тигізіп жатыр, ескертіп жатыр. Неге Рамазан айында қара түнек басып кетті бір сәтте? Мұның бәрі ескерту деді Бекболат Тілеухан. Қазақтың керемет сөзі бар. Кәпір тоқ болса, мұсылман тыныш дейді. Кәпір тоқ болса, мұсылман тыныш. Тіпті кәпірдің тоқтығына тілектес болады. Мұсылман тыныштығы үшін. Енді өстіп отқан қазақты мұсылман емес деп жатыр қазір.
мұсылманшылықтан жаңағы басын ала қашып жатыр. Сөйткен бақсылардың құрылтайын жасады, қай уақытта? Рамазан айында. Енді одан кейін сенде ренжімеңіз, топан су болды екен деп. Одан кейін ренжімеңіз. Құдайға тіл тигізіп жатыр, Аллаға, Құранға тіл тигізіп жатыр. Ренжімеңіз, неге қайта-қайта ескерте береді Алматыда жер сілкінді деп. Неге Рамазан айында қара түнек басып кетті бір сәтті ауызашардың алдында Алматыны деп сіз ренжімеңіз. Аға, бұл ескерту бұны бар. Белгілі кәсіпкер қоғам белсендісі Ахметбек Нұрсила өзінің Facebook парақшасында Бекболат Тілеуханның бұл сөзіне пікір білдіріп, сауал жолдады. Оның ішінде Құдай қазаққа өшпе, неге Швеция, Норвегия, Финляндия, Мальта и Барбадос елдерінде ешқашан жерді сілкімейді, ал Қазақстандағы жерді сілкейді. Құдай неге Алматыға өшігіп алған? Неге солтүстік облыстарда жерді сілкімейді? Егер тәңіршілдер өз құрылтайын Астанада не Көкшетауда жасаса не болар еді? Сол жерді сілкілей ме? Жоқ, бәрібір сол Алматыға кәрін төге бере ме? Желідегі қолданушыларда осындай сұрақтар қоя бастаған. Жалпы география, сейсмика, климатология сияқты ғылымдарды бәкен оқығанына күмәніміз жоқ. Бірақ әзірге игнорлай тұру керек оларды. Өйткені тәңіршілдердің кармасы ауыр, бәлекет шақырады. Осындай логика. Тәңіршілдер, ұялмайсыңдар ма? Қаншама проблема келіп жатсыңдар. Айтпақшы, тәңіршілдік деген табиғатқа жақын сенім ғой. Енді бір жақсы ауа райын сұрап, жалынып, жалбарынса бола ма? Владимир Путин бақ өкілдерімен кездесуінде Ресей Федерациясы мен Қазақстан арасындағы қарым-қатынас жайын сөз етті. Петербург халықаралық экономикалық форумы кезінде Қазақстан мен Ресей арасындағы өзара қарым-қатынастың болашағы қандай деп сұрақ қойды Қазақпарат агенттігінің басшысы Асқар Жалдинов. Ресей президенті екі ел өте жақын одақтас қарым-қатынаста екенін мәлім етті. Бұған қоса Владимир Путин солтүстік Қазақстанға газ жеткізілетіні туралы мәлімдеді. Егер біз энергетика туралы айтатын болсақ, қазір біз Өзбекстанды газбен қамтамасыз етіп қана қоймаймыз. Сонымен қатар солтүстік Қазақстанға да біздің энергетикалық ресурстарымыз керек, деді Путин. Путин Қазақстанды газбен қамтуды қажет ететін үлкен аумақтары барын, ол жақтан, яғни Ресейден газ алу миллиардтаған доллар болатын жаңа бағыттарды салудан оңай әрі арзанырақ дейді. У нас очень близкие, не просто близкие, союзнические, стратегические отношения. Вот это, что касается России и Казахстана, это можно говорить в полном смысле этого слова. Мы с Касымом Жомартовичем Кемелевичем в постоянном контакте с президентом Токаевым. У нас сложились с ним очень добрые, доверительные, дружеские отношения. И вот сейчас, если говорить об энергетике, вы знаете, мы сейчас не только в Узбекистан будем подавать газ, но будем то же самое делать и в отношении Казахстана. Северный Казахстан нуждается в наших энергоносителях. Да, Казахстан сам производит, но тем не менее есть целые большие области Казахстана, которые нуждаются в газоснабжении, и легче получать от нас и дешевле, чем прокладывать там новые маршруты, которые будут стоить миллиарды долларов. Көршілерін ойлағыш саясаткер ғой бұл. Не деген жанашыр деймде? Зимбабве мен Ауғанстан секілді экономиканың саңлақтарын форумға жиып алып, газы бар елге газ бергісі келеді. Айтпақшы, форум кезінде бұл кісі әдеттегідей кемел-жемел стилінде аты жөнін айтудан тағы қиналды. Тұрақтылық қой. Касым Жомартович Кемелевичем выступал. Сенаттың жалпы отырысында депутат Жанна Асанова кеңес заманындағы мультфильмдерді қазақ тіліне аудару мәселесін көтеріп, министрдің орынбасарына сұрақ қойды. Өзектілігін жоғалтпаған және балаларды адамгершілікке тәрбиелейтін кеңес заманындағы мультфильмдерді мемлекеттік тілде ретрансляцияға қатысты сіздің ұстанымыңыз қандай, деді сенатор. Мәдениет және ақпарат вице-министрі Қанат Ысқақов мұны іске асыруға болатынын жеткізді.
Біз де совет мультфильмдерінің өзекті болған дәуірін көрдік. Оларда еңбекқорлық, отанға деген сүйіспеншілік, жақынға деген құрмет сынды құндылықтар бар. Жұмыс істейміз, бірақ әрі трансляция емес. Біз мемлекеттік тілге аударып, әлеуметтік желідегі жұмысты күшейтеміз. Совет дәуірінде шыққан кейбір мультфильмдер біздің этикамызға қайшы келмейді. Сондықтан оларды аударуға мүмкіндік бар. Қажет болса, аударамыз. Бұл қыруар ақшаны талап етпейді. Онсыз да шетелдік контентті аударып жүрміз. Бекітілген бюджет аясында іске асыруға дайынбыз деді Қанат Ысқақов. Ол жақсы ғой, бірақ қазір балалар кеңес мультиктерін қарай ма? Қаһармандар трендімен әлде қайда бояулы анимациясы айқын жылдам заманауи мультфильмдер барды. Осыған шынымен ақша бөліне ме? Қап бәлем, тұра тұр. Айтпақшы, министр мен депутат өздері кеңес заманының адамы болғандықтан, балалар қазір теледидарды жиі қарайды деп ойласа керек. Тұмандағы кірпідей адасып жүр, әйтеуір парламентте. Ол кісілерге реальності жеткізетін біреу бар ма? Қалай болғанда да балалар дос боп өмір сүрейік. Сүйіктісінен ақшалай сыйлық алатын қыздар заң алдында жауап беруі мүмкін. Заңгер Қайырхан Балғабеков қыздарға сүйіктісінен ақшалай сыйлық алмауға кеңес берді. Заңгердің сөзінше, қазіргі таңда Түркістан облысында іс қаралып жатыр. Ол іс бойынша жігіт өз сүйіктісіне 10-15-20 мың теңге ақша аударып жүрген. 2 жылдың ішінде аударымдар сомасы 1,4 миллион теңгеге жуықтап қалған. Кейіннен ол қыз ол жігітпен жүргісі келмей, екеуі бөлек кетеді. Қыздар Каспий Голдқа өз жігіттерінен подаркілерді ақшалай алмаңдар. Қазіргі таңда Келес аудандық сотында Түркістан облысында бір іс қаралып жатыр. Ол іс бойынша жігіт өз қызына ақша аударған, ақшалай подаркілер жасаған, енді Каспий Голдқа перевод жасаған. 10 мың теңге, 15 мың теңге, 20 мың теңге. 2 жылдың ішінде 1 миллион 400 мың теңге жиналып қапты. Кейін ол қыз ол жігітпен енді жүргісі келмей, екеулері айырылысады. Бірақ уақыт келе жігіт өз ойында ойлап, маған қандай подлянка жасаймын деп ойлайды. Ойланып сотқа береді ол қызды. Нал, тек қана нал дейміз онда қыздар. Налмен алындар, затпен алындар. Ал жалпы енді адам тұрақты түрде жүздеген аударым жасаса, байқамай жіберіп қоймағаны түсінікті шығар. Құдай сақтасын, мутный жігітпен жүрмендер қыздар. Я болмаса, күйем, сүйем, жіберем дегендерін скриндеп отырыңдар. Не болса да бұл қазақ заң саласындағы ерекше прецедент іс болғалы тұр. Ал енді Қазақстанның құрметсіз азаматтары, сіздерге жаңалық. Өнер жұлдыздары су жаңа атақтарын жеке парақшаларында жариялап, құттықтау қабылдауды бастап кеткен. Қазақстан Республикасының құрметті азаматы қоғамдық медалі төс белгісі бұйырыпты. Рахмет елім. Өнеріммен халыққа қызмет етуден жалықпаймын деген әнші Нұржан Қалжан кеудесіне таққан орденін қуана көрсетіп, су жаңа атағы шабыт сыйлайтынын айтып, сонымен қатар атақ иеленгендер арасында әнші Фарида Жолдасова, актер Еркебұлан Тоқтар, актриса Жолдызай Дүйсенбиева да бар. Қазақстанның құрметті азаматы деген марапатын алдым. Жастарға үлкен шабыт, сенімдеріңізге рахмет, құтты болсын деп ағына жарылды Фарида Жолдасова. Ата-анамның жеңісі, қолдағандарыңызға рахмет, Аллаға шүкір деп жазды актриса Жолдызай Дүйсенбиева. Желі қолданушылары түрлі пікір білдіріп, құттықтап жатыр. Аспаннан атақ жауған күн болыпты, қай еңбегі үшін беріліпті, фонограмма мен ән айтқаны үшін берілген шығар деп жазып жатыр оқырман қауым. Негізі бұндай мемлекеттік награда жоқ, бірақ қоғамдық ұйымның істеп отырған тиыны екенін түсінуге болады. Мүмкін хайп үшін бірнеше әртісті де қамти кеткен шығар. Әйтпесе ел деңгейінде азаматтардың бәрі тең. Құрметсіз азамат болушы ма еді? Оны бірақ әртістер жасырып қалған шығар. Бастысы лайк жинап, понт ұстап қалу ғой. Желі жұлдызына айналған блогер Наги Муша жыныстық сауат туралы сөз қозғап,
оны мектеп пәні ретінде сынуға қатысты пәкір білдірді. Блогер доп сөз подкастында қонақ болып, жыныстық сауат мектеп оқушысына түсіндірілуі керек деген ой айтты. Мен мысалға өзім өз кемеңнен Шығыс Қазақстанда бізде өте жиі ашық сабақтар өткізілген, мектепте өте жиі көтерілетін Сол осындай қыздармен неге көп жүргізе? СПИ туралы, я в основном. АКТК, ЖКТК, помнишь? Я помню, и такое было. Солай. И вот про секс просвет тоже были, про презервативы, кәдімгідей ашып көрсетіп, сондай заттар болған бізде. Сонда и менің анам да менімен ашық сөйлескен. Да? Өте ашық сөйлескен. Мысалға етекір туралы, ол не қалай болады, не істеуің керек, осындай заттарды қолдан деген менің анам маған өте ашық айтып берген. Сондай-ақ Нағима Ахметова ғасырлар бойы ата-бабамыздың орындап келе жатқан жерлеу, жоқтау рәсімін сынап тастады. Айта кетейік, орыс ұлтының азаматына тұрмысқа шыққан блогер бұған дейін қазақ жігіттерін сынап пікір білдірген болатын. Оның бұл мәлімдемесі де желіде дау тудырған. Мы буквально хранили брата. Да, я помню. То, что творилось там, и как это вскрывает куча всего проблем. И как раз-таки то, что мой муж русский, он увидел это в своей жизни впервые. Он никогда не видел и не знал, что из себя представляют мусульманские похороны. Он был в глубочайшем шоке. Впервые уже сталкиваюсь с такими серьезными вопросами, как купить ковер, купить еще что-то. Договориться с молда. Печенье, лепешки, какие-то мелочи повлияют. Кто будет тетрадь смерти вести? Даже вплоть до этого это было куча ругани. Кто собирает, кто-то что-то это, ой, у вас это неправильно. Каждый придет еще и поучит. Неге бүйттіңдер, неге сөйттіңдер. Үйленуде, өлуде қымбат. Өте қымбат қой, Құдай-ай, өте қымбат. Өте қымбат. Достар, сонымен Нағимуша ханымның айтқандарымен келісесіз бе? Әлде керісінше қолдамайсыз бе? Пәкірлеріңізді осы видеоның астына жазып кетсеңіз, қатып кетуші еді. Бұл білген дұрыс жаңалықтардың кезекті саны болды. Каналымызға жазылуды, лайк басуды, пікір жазып отыруды ұмытпаймыз. Өйткені біз үшін сіздің қолдауыңыз өте маңызды.